Шаймен бірге ұсынуға оңай әрі тез жасалатын тәтті іздесеңіз, міне рецепт. Баршаға сәлем. Бүгін сіздермен өте оңай әрі дәмді қопсытқыш қосылмай жасалатын үгілмелі песочный печенье дайындаймыз. Мені қолдау мақсатында каналыма тіркеліп, жақындарыңызбен бөлісуді ұмытпаңыздар. Бізге қажет заттармен таныстыра кетейін. Бізге ұсақ қант немесе қант ұнтағы қажет болады, 180 грамм. Електен өткізілген жоғары сұрыпты бидай ұны 250 грамм қажет болады. Және бөлме температурасындағы 2 жұмыртқа. Сосын шым-шым тұз қосамыз міндетті түрде. Бөлме температурасындағы еріген сары май 82%, 180 грамм көлемде қосамыз. Ең алдымен жұмыртқамызды жарып алып, сары мен ағын ажыратып аламыз. Жұмыртқаның ағы қажет болмайды, тек қана сарысын қолданамыз. Енді ыдысымызға қантымызды саламыз. Шым-шым тұз қосамыз. Бөліп алған жұмыртқамыздың сарысын қосамыз. Еріген жұмсақ сары майымызды қосамыз. Және де соңынан ұнды қосып, жақсылап барлығын араластыратын боламыз. Қамырды ұзақ араластырудың қажеті жоқ, тек барлығы біріксе болғаны. 20 минутқа сосын холодильникке қойыңыз. Содан соң қамырды рулет тәрізді созып, дөңгелететін боламыз. Қамырды оқтаумен жайып, кейін формамен кесуге де болады. Бірақ ол кезде қамырыңыз еріп, формасын дұрыс ұстамауы мүмкін. Сондықтан рулет формасына келтіріп, қамырымызды өзіміз кесіп шығатын боламыз. Ол үшін мен осындай ирек формалы кескішті таңдадым. Дегенмен бұл маңызды емес, кәдімгі пышақпен кессеңіз де болады. Печеньеміз піскен кезінде қытырлақ әрі үгілмелі болғанын қаласаңыз, жіңішке және де жалпақ етіп турауға тырысыңыз. Туралған печеньемізді пергамент қағазы төселген противеньге орналастырып шығамыз. Духовкамызды алдын ала 180 градусқа қыздырып қойыңыздар, жоғарғы төмен бөлігін таңдаңыз. 180 градуста шамамен 10-15 минут пісіріп аламыз. Бұл печеньенің жасалу жолы да пісуі де өте тез. Осылай беті қызарғанша пісіріп аласыздар. Печенье піскен кезінде ыстық және де өте үгілмелі, жұмсақ болады. Тезірек суыту үшін осындай решетканың үстіне қойыңыздар. Сонда тез суып, қытырлақ болады. Міне осындай шамамен 30 шақты печенье дайын болады. Печеньені қаймақпен немесе грек йогуртымен жесеңіз өте дәмді болады. Ең бастысы табиғи өнімдерден жасалған. Өте дәмді және де осындай қытырлақ үгілмелі печенье. Рецепт пайдалы болса, лайк, пікір қалдырыңыз, каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Келесі кездескенше сау болыңыз.